Петропавлда мүмкіндігі шектеулі жандар шығармашылығының кезекті облыстық фестивалі өтті. Шараға өңіріміздің әр түкпірінен келген 50-ден астам қатысушы жиналды. Олар бұл кеште ән шырқап, би биледі. Сонымен қатар қолөнер көрмесін ұйымдастырды. Толығырақ әріптесім Әйгерім Ержановадан білесіздер. Мұндай шара өңірімізде дәстүрлі түрде өткізіледі. Оған жыл сайын облысымыздың әр ауданы мен облыс орталығынан 50-ден астам өнерпаз жиналады. Олардың мүмкіндігі шектеулі болса да дарыны бар. Бірі әуелетіп ән шырқаса, енді бірі бұл күні би билеп өнерін ортаға салды. Мұндай шара жарымжан жандардың шығармашылық әлеуетін көтеріп, алдағы уақытта өнерлерін одан әрі шыңдауға ықпал ететіні сөзсіз. Жыл сайын бұл фестивальға қатысатын өнерпаздардың саны да артып келеді. Олардың ішінде өте талантты балалар бар. Бұл қатысушылар облыс көлемінде өтетін жиындарға да жиі атсалысып тұрады. 15 жасар Владислав Добыш сахнада өнер көрсетуді бала кезден армандаған. Бүгінде ол мақсатына жетті. Жыл сайын жасөспірім өңірде өткізілетін түрлі шараларға қатысып ән шырқайды. Қимыл қозғалысы қиын болса да Владислав үнемі көңілді әндер орындағанды жаны сүйеді. Бүгінгі кеште мен көрермендерге өзімнің сүйікті әнім «Художникті» шырқап бердім. Ол залда отырған әрбір адамға жақсы көңіл күй сыйлағанына сенімдімін. Өйткені оның музыкасы өте көңілді. Бірақ өзім лирикаға жақынмын. Жалпы мен 2011 жылдан бастап ән айтамын. Қатысушылардың өнерін көрермен қауым жылы қабылдап қошеметін аямады. Сонымен қатар бұл күні қолөнер ұйымдарының көрмесі өтті. Оған қойылған заттардың барлығын мүмкіндігі шектеулі жандардың өздері жасаған. Әйгерім Ержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.